Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы, дәрістің унифицирленген модельдеу түрі, яғни UML. Бұл дәрісте унифицирленген модельдеу тілі, оның құраушы блоктары, онда жұмыс жасау реті туралы қысқаша баяндалады. Дәріс барысында кездесетін кілттік сөздер UML, архитектура, жоба, бастапқы код, жобалау жоспарлары және тесті прототиптер. Енді UML дегеніміз не? Бірыңғайландырудың модельденген тілі бұл. Бұл бағдарламалық жүйелерді ерекшелендіру, бұрыштама қою, конструкциялық және құжаттамалау, сондай модельдер бизнесі мен өзге де бағдарламалық емес жүйелердің тілі болып табылады. Бірыңғайландырудың модельденген тілі UML бұдан бұрын да үлкен және күрделі жүйелерді модельдеу кезінде табысты қолданылып жүр, әрі инженерлік әдіс тәсілдердің бірлестігін айқын түрде көрсете біледі. UML-дың құрамалы бөлігі болып OSL табылады, Object Constant Language, объектілерді шектеу тілі. UML-ды өңдеу, кішкентай тарихына тоқталып кететін болсақ, 1994 жылы қазан айында басталды. Бұл кезде Rationalize Software Corporation-нан шыққан ғалымдар Буч және Джейм осы объектілі модельдеу техника әдістемесін бірыңғайландыру бойынша жұмыстарды алғашқы бастағандардың бірі. Содан кейін бір жыл салып 95 жылы осы бірыңғайландыру әдісінің алдын ала шамаланған премьерный болжамын ұсынды. 95 жылы осы құлдырау кезінде енді өздері бойынша осы Иве Якобсен және оның Objectory компаниясы Rational Rose-пен біріктірілді. Осылардың ұжымдық жұмыстарының нәтижесінде бірыңғайландыру әдісінің пайда болды. Модельдендірудің әмбебап тілін құру кезінде осы аталған авторлар өздерінің келесі төмендегідей мақсаттарына жету жолдарын ұсынды. Алғашқысы объектіге бағдарланған әдістемесін, яғни пайдаланылды модельдеу жүйесін қамтамасыз ету, бұл тілдің анық тұжырымдамасын жасау, күрделі жүйеде туындайтын мәселелерді шешу, сонымен қатар сондай ақ машина пайдалана біле алатын модельдеу тілін ұсыну мақсаттарын қойған. Енді UML бұл бағдарламалық жүйелердің артефактыларын көрсету, спецификациялау, ерекшеліктендіру, конструкциялау және құжаттандыру тілі болып табылғандықтан бұл бір жағынан бірыңғай модельдеу тілі болып табылады. Оны құруға қандай да бір дәрежесін болмасын барлық салаларға қатысты болғандықтан бұл өте кең көлемді қолданылады, әрі автоматтандыру жүйелерінде өз жобаларында ұсыну үшін бұл жақсы бизнес жоспарды жүзеге асыру реті болып табылады. UML міндеттерінің тізбесі басты назарда аударып кететін болсақ, бұл жерде көрсету, конструкциялау, құжаттандыру осы ең жоғарғы деңгейде тікелей қатысы бар. Ал осы UML тілдерінің инструменталды, яғни құрал саймандарға айналып кетуіне соның көптеген интерпретацияны арқылы оны толықтырулар жұмыстары жүргізілді. UML әдіс есебінде жүйелердің қозғалысын тану үшін пайдаланылады әдіс ретінде. Әрі тіл ретінде пәндік аймақ туралы білімді есептен шығару деген сияқты мағынада пайдаланылады. UML модельдендіру тілі ретінде де қолданыста болады. Сосын әрі бұл негізгі проект үшін, жобалар үшін, қызмет көрсету үшін үйлестіру тілі ретінде де пайдаланылады. Бағдарламалық құралдарды шығаратын компания орындалатын кодпен қатар басқа да артефактілерді шығарады, оның ішіндегін жалпылама түрде атап кететін болсақ, алғашқысы жүйеге қойылатын талаптар, архитектура, жоба, бастапқы код, жобалау жоспарлар, тесттер, прототип және болжам нұсқалары. Осы дәріс аясында сіздерге төмендегідей бақылау сұрақтары ұсынылады. Атап кететін болсақ, бірыңғайландырудың модельденген тілі не үшін қолданылады? Екінші сұрақ, осы UML тілдерін шығарушы авторларына таңсы.
үшіншісі ОМЛ тілінің негізгі мақсаттары мен мүмкіндіктері қандай, соның артықшылығы мен кемшіліктерін атап өтсеңіз. Сосын ең соңғы сұрағымыз, ОМЛ-дағы құрағыш блоктарға тоқталып кетсеңіздер. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.